91 тобы жайлы ойыңыз қалай? Анда-санда жұмадан селфи салып, халықтың популист болып, популистерге жұмыс істесек деген. Иди нахер дедім. Бірақ олар жаңағы нелер сияқты ғой, жұмыстан шығып такси болатын жігіттер сияқты ғой. Журналистердің табысы қанша? Байып кетіп, үй салып, жаңағы жағдайын жасады деген адам жоқ. Ол жақта төленетіні тиын ғой. А мен жүргізушілігім тегін. Ой, еп. А, Байзақован, Байзақован, Байзақован сурет тұр екен неде. Топ 3 ұнамайтын клип әлі күнге дейін. Өте көп, оның барлығын айтсақ, маған жаңағы ана Сауд Арабиясынан адамдар келетін сияқты, шықшы деп сыртқа. Дархан Жүз, бәрі пиздес, бәрі музыкант әнінен кейін тыңдай бастадым. Орыс тілдегі мат, қазақша акцентпен кайф, жалпы боқтық сөзді әнге қосқан жақсы көремін деп. Әркімде әртүрлі, индивидуальный, бәрімізде кемшілік бар.